Сәлеметсіздер ме, қымбат көрермендер? Мен Гүлназ дәрігер. Бүгін біз өте қызықты және кейбіреулер ұялып айтпайтын тақырып туралы сөйлесеміз. Жыныстық өмірдің денсаулыққа пайдасы. Дұрыс естідіңіздер. Жыныстық өмір бұл тек рахат емес. Бұл денсаулыққа нақты, ғылыми дәлелденген пайдасы бар процесс. Бүгін мен сізге оның айтамын. Мен бүгін сізге мынаны айтамын. Жыныстық өмір кезінде денеде не болады? Жүрекке пайдасы, иммунитетке пайдасы, психологияға пайдасы, ауырсынуға әсері, ұйқыға әсері және тағы басқалары. Барлығы ғылыми зерттеулерге сүйене отырып. Дайынсыз ба? Бастайық. Алдымен жыныстық өмір кезінде денеде не болады? Бұны түсіну маңызды. Өйткені пайдалары осы механизмдерден туады. Жыныстық қозу кезінде жүрек соғысы жылдамдайды, қан айналымы артады, оттегі барлық мүшелерге жақсы жетеді. Окситоцин, дофамин, серотонин, эндорфин деген гормондар бөлінеді. Бұлар бақыт гормондары. Адреналин де бөлінеді. Бұлшықеттер жұмыс жасайды. Оргазм кезінде денеде кішкентай жарылыс болады. Барлық жүйелер белсенді жұмыс жасайды. Содан кейін тынышталу кезеңі. Денеде терең релаксация болады. Осы барлық процестер денсаулыққа тікелей пайда береді. Бірінші пайда – жүрек денсаулығы. Жыныстық өмір бұл физикалық жаттығу. Жеңіл немесе орташа қарқынды. Жүрек соғысы жылдамдайды. Қан тамырлары жұмыс жасайды. Зерттеулер бойынша аптасына кемінде 2 рет жыныстық өмірі бар еркектерде жүрек ауруы қаупі 50%-ға төмен болады. 50% бұл үлкен айырмашылық. Жүгіру, жаяу жүру сияқты жыныстық өмірде жүрек бұлшықетін нығайтады. Қан қысымын реттейді. Холестерин деңгейіне оң әсер етеді. Екінші пайда – иммунитет нығаяды. Бұны естіп таңқаларсыз, бірақ шындық. Пенсильвания университетінің зерттеуі бойынша аптасына 1-2 рет жыныстық өмірі бар адамдарда иммуноглобулин А деңгейі тиісінше жоғары болады. Иммуноглобулин А бұл организмді инфекциядан қорғайтын антидене. Яғни жыныстық өмір тұмауға, суық тиюге қарсы табиғи қорғаныш. Ерте көктемде немесе күзде жиі ауыратын болсаңыз, осыны есте сақтаңыздар. Үшінші пайда – стресс азаяды. Жыныстық өмір кезінде окситоцин бөлінеді. Окситоцин сүйіспеншілік гормоны деп аталады. Ол стресс гормонының, кортизолдың деңгейін төмендетеді. Зерттеулер бойынша жыныстық өмірден кейін адамдар стресстік жағдайларды оңайырақ өткізеді. Жұмыс стресі, тұрмыстық мәселелер барлығы жеңілірек сезіледі. Окситоцин сонымен қатар алаңдауды азайтады, тыныштық сезімін береді. Төртінші пайда – ұйқы жақсарады. Оргазмнан кейін дене пролактин гормонын бөледі. Пролактин ұйқыны тудыратын гормон. Сонымен қатар окситоцин мен эндорфин терең релаксацияға жол ашады. Сондықтан жыныстық өмірден кейін ұйықтай кету оңай. Ұйқы терең болады. Ұйқысыздықтан зардап шегетін адамдарға бұл табиғи шешім болуы мүмкін. Дәрі емес, операция емес, табиғи жол. Бесінші пайда – ауырсыну азаяды. Бұл таңқаларлық, бірақ ғылыми дәлелденген. Оргазм кезінде эндорфиндер бөлінеді. Эндорфиндер бұл организмнің табиғи ауырсыну қарсы дәрісі. Морфиннен де күшті деп айтады кейбір зерттеушілер. Эндорфиндер бас ауруын, бел ауруын, менструация кезіндегі ауырсынуды азайтады. Бас ауырады деп жыныстық өмірден бас тартатындар, керісінше жыныстық өмір бас ауруын жоюы мүмкін. Бұл ғылым дейтіні. Алтыншы пайда – депрессияға қарсы. Жыныстық өмір кезінде бөлінетін дофамин, серотонин, окситоцин барлығы антидепрессанттар сияқты жұмыс жасайды. Зерттеулер бойынша тұрақты жыныстық өмірі бар адамдарда депрессия мен мазасыздық азырақ кездеседі. Серотонин – бақыт гормоны. Ол жетіспесе, депрессия дамыды. Жыныстық өмір серотонин деңгейін табиғи жолмен жоғарылатады. Бірақ маңызды ескерту, депрессия болса, тек жыныстық өмірге сенбеңіздер. Дәрігерге барыңыздар. Жетінші пайда – тұрақты жұбаймен байланыс нығаяды. Жыныстық өмір кезінде бөлінетін окситоцин байланыс гормоны деп те аталады. Ол серіктестер арасындағы сенімді, жақындықты, эмоциялық байланысты нығайтады. Зерттеулер бойынша тұрақты жыныстық өмірі бар жұптар бір-бірімен қарым-қатынасты жақсырақ шешеді. Жанжал азаяды, жалпы бақыт деңгейі жоғары болады. Яғни жыныстық өмір бұл тек дене мәселесі емес, жұбайыңызбен рухани байланысты нығайтатын жол. Сегізінші пайда – простата денсаулығы. Бұл еркектерге арналған. Зерттеулер бойынша айына 21 рет немесе одан жиі эякуляциясы бар еркектерде простата рағы қаупі 33%-ға төмен болады. Неліктен?
Себебі эякуляция кезінде простатадан зиянды заттар шығарылады. Жиі эякуляция простатаны тазартады. Бұл ең оңай простата профилактикасы. 9-шы пайда. Бұлшық ет пен икемділік. Жыныстық өмір кезінде жамбас түбінің бұлшық еттері, іш бұлшық еттері, сан бұлшық еттері жұмыс жасайды. Тұрақты жыныстық өмір осы бұлшық еттерді нығайтады. Жамбас түбінің бұлшық еттері нығайса, несеп ұстамауға қарсы, жатыр түсуіне қарсы пайдасы бар. Яғни, жыныстық өмір Кегель жаттығуының бір нұсқасы. 10-шы пайда. Ұзақ өмір. Бұны айтқанда кейбіреулер таңқалады, бірақ зерттеулер бар. Уэльстегі 10 жылдық зерттеу бойынша жыныстық белсенділігі жоғары еркектердің өлім қаупі 2 есе төмен болды. Басқа зерттеулерде де ұқсас нәтиже. Неліктен? Себебі барлық жоғарыда айтылған пайдалар жүрек денсаулығы, стресс азаюы, иммунитет, ұйқы барлығы бірге ұзақ өмірге жол ашады. Бірақ маңызды ескерту. Жыныстық өмірдің пайдасы тек тұрақты, сенімді серіктеспен болғанда максималды. Тосын қатынастар стресс пен инфекция қаупін арттырады. Яғни, пайда алу үшін сапа маңызды, сан емес. Тағы бір маңызды нәрсе, жыныстық өмірге мүмкіндік болмаса немесе жоспарламасаңыз, бұл пайдалардың кейбірін басқа жолмен алуға болады. Спорт жүрек пайдасын береді, медитация стресс пайдасын береді, достармен байланыс окситоцин береді. Жыныстық өмір бұл бірегей, бірақ жалғыз жол емес. Қорытынды айтайын, жыныстық өмір бұл табиғи, денсаулыққа пайдалы процесс. Жүректі қорғайды, иммунитетті нығайтады, стрессті азайтады, ұйқыны жақсартады, ауырсынуды азайтады, депрессияға қарсы, жұбаймен байланысты нығайтады, простатаны қорғайды, бұлшық етті нығайтады, ұзақ өмірге жол ашады. Бұл туралы ашық сөйлесу ұят емес. Денсаулық туралы ашық сөйлесу мәдениет белгісі. Осы видео сізге пайдалы болса, лайк басып қойыңыздар, каналға жазылыңыздар, комментарийде жазыңыздар, осы тақырыпты жалғастырайын ба? Барлық комментарийлерді оқимын. Жақындарыңызға, достарыңызға осы видеоны жіберіңіздер. Денсаулық туралы білім барлығына қажет. Келесі видеода жыныстық өмір болмаса, денсаулыққа не болады деген тақырыпта сөйлесемін. Сонда кездескенше аман болыңыздар, денсаулықтарыңыз мол болсын. Мен Гүлназ дәрігер, қайта кездескенше.